адамның қаны жоқ, ешкімді ұрмаған, соқпаған, өлтірмеген. Денсаулығы нашарлаған, арманмен ешқандай байланысы жоқ негізі. Фанатет етіп, балалар жа бара салған ғой. Басында тілі шықпай қалды бір апта. Таяқ жегеннің ең сорақысы ғой, жа үтік басқан. Енді обал болды. Себебі халықтың баласы. Бола бермес, үнемі көздегенің. Өмір әркез істетер өздегенің. Кейін прокуратура қарап жатыр, арнайы прокуратура. Маған қоғамдық қорғаушы ретінде әлі ешқандай қағаз құжаттары көрсетілген жоқ. Бірақ сол қатысқаны туралы тергеліп жатыр. Өздеріндегі видеолар бойынша біраз тергеліп жатыр, бірақ қолында ешқандай қан жоқ, адамның қаны жоқ, ешкімді ұрмаған, соқпаған, өлтірмеген. Ең бастысы, қазір тергеу жұмыстары жүріп жатыр, ең бастысы, оның енді адвокаты бар. Адвокатына қосымша мен көмекшісі ретінде, жаңағы қоғамдық қорғаушы ретінде кіріп шығуға енді рұқсат алдым. Кіріп шығып көріп жүрмін. Басында қиын болды. Басында ұрып соққан. Хатта да біз жариялаған хатта да көрінді ғой, қандай дәрежеге дейін жеткізген. Енді ешкімді аяған жоқ. Сол аямағаннан кейін енді бізге резонанс туғызуға тура келді. Халыққа жариялауға, себебі халықтың баласы, халықтың арасында жүр, қаншама өзім жаңа хатта жазылды ғой, мен жаңа резонанс туғызған кезде жаздым, Арысқа көмектескен, Мақтаралда жүрді деп. Оған дәлел ретінде видео суреттерін, марапаттау қағаздарын салдық. Сондай халықтың арасында, халықтың елдің ішінде жүрген жігіт болғаннан кейін ол халқына опасыздық қылып қарсы барады деп ойламаймыз біз. Ойламаймыз деп, соған сенімдіміз даже. Қазір жағдайы бір қалыпты, жақсы деп айта алмаймын енді. Ішінде отырған кімге жағады, кімге жақсы. Мен тамағын күнделікті тасып, дәрілерін кіргізгеннен кейін қазір стабильно. Бір қалыпты. Денсаулығы нашарлаған, оның өзінің жазда алған микроинсульті бар еді. Оның үстіне кішкене обструктивный аллергия, астмасы бар еді кішкене. Сол демі қысылған ғой. Сөйтіп камерадан камераға ауыстырғаннан кейін ол жақта енді қазір C18-де ұрып соғулар, біреулер доғарылды дейді, біреулер доғарылмады дейді, бірақ оған C18-де жағы күштеп қысым көрсетілмегенмен моральды тұрғыда камерадан камераға ауыстырып, сонда да халық тыныш отырмау керек, халық өзінің батырларын қорғау керек. Ол халық үшін шықты ғой, өзінің қарабасы үшін шыққан жоқ, өзінің отбасында ойлаған жоқ, халықтың ойлап, сондай халықтың арасында жүрген бала болғаннан кейін арманмен ешқандай байланысы жоқ негізі. Енді халыққа көмектесеміз, жүріңдер деп үгіт насихат жүрген ғой, фанатет етіп балалар жаңа бара салған ғой митингте, соны тікелей ешқандай жаңағы бандитский бір командаларға, ондай топтарға қатысы жоқ. Кім ермеген оның артынан? Бәріміз фанатет етіп қарадық қой, ойбай халықты былай құтқарып жатыр, былай құтқарып жатыр деп. Кімнің ақ, кімнің қара екені әлі белгісіз. Просто сол видеолардың кішкене бір кісілердің септігі тиген, блогерлер айтын атап өзі мына интервьюімді көргеннен кейін өзі кішкене өзін танып алар, кішкене бір кісілер инстаграм парақшаларына салып, міне мына адамдарыңызды жинап алыңыздар деген септік кішкене тиді. Мүмкін содан да шығар. Енді халықтың баласы болғаннан кейін, танымал болғаннан кейін, блогер болғаннан кейін кімге көз түседі? Әрине Бердаққа көз түскен барлығының. Өзімізге тиеді. Бір қазақ бір қазақты көре алмайды дегендей ғой сол. Кішкене сол 22-21 күні ұлы туылды, 22-сі күні сол видеоларды тарағаннан кейін ұстап алып кетіп отыр ғой. Кімнің кім екенін кішкене қарау керек қой, қандай отбасыдан шыққан, қандай тәрбие алған. Бір жаңағы маскүнемнің отбасы, наркоманның отбасынан шыққан болса екен, ол кезде бір дау жоқ. Қалған өзі халыққа көмектесіп жүрген баланың мындай қылмысқа барады деген мүмкін емес нәрсе болып тұр да қазір. Ең бастысы жаңағы қылмысты тергеп жатқан кісілер, жаңа жолдан тайып, немесе бір басқаша шара қолданып, басқаша шешім қабылданып, қысым көрсетіліп, сол дұрыс емес бағытта жұмыс сотқа өтіп кетіп, соттың нәтижесі дұрыс емес шықпау үшін біз шырылдап жатырмыз. Білмеймін енді, мен анау соңына дейін арпалысып олармен ұрысып соғыспаймын ғой, себебі мен інімді көріп тұруым керек. Ешқандай қол жұмсау жоқ болмау керек деп сол шүкіршілік қылып сол барып көріп жүргеніме де рахмет айтты. Баласы туылды, енді басында қатты қиын болды, мораль тұрғыда біз сынып қалдық, бірақ қазір сенім артып кіріп шығып жүргеннен кейін, көз алдымызда көргеннен кейін әйтеуір аяқ қолы сау, кішкене бүйректері ауырған енді.
соған дәрі кіргіздік, дәрі дәрмек кіргізіп, қазір ем алып жатыр, ішінде дәрі дәрмегі бар, ішінде алдын соттан кейін кішкене басты бас ауырып құлап қалған екен. Сонда медицина көрсетілмейді ғой ол жақта, ешкімді аямайды ғой. Басында тілі шықпай қалды бір апта, оның несін жасырамыз, кішкене тілі шықпай, давлениесі көтеріліп кетіп, басында шышқа болған. Білмеймін, үкіметтің бізге үндеуі шығар. Жастарға, сендердің сағын сақтарыңды сындырамыз деген ба, білмеймін, не деген үндеу екен, жастардың еңсесін түсірді ең бастысы. Бердақ баяғыда емес, басылған. Енді ол халықтың арасында қандай жағдай болатса да білмеймін енді. Қалай шыққаннан кейін енді не айтатынын білмеймін. Қазіргі менің көзқарасым бойынша, бердақ шықпайды енді ондайға. Себебі өкініш бар ғой ішінде. Кешіріңдер деп отбасынан. Себебі мынандай жағдайда оны кім арашалап жүр? Бірінші ретте әке-шешесі, ата-анасы, бауырлары, әпкелері болды. Басқа ешкім болған жоқ басында бізде. Біз бір апта қайда барарымызды білмей сарсаң болдық. Әр жерден бір есігін қағып, ешкім бізге ешқандай мардымды жауап бермей, басында қатты қиналдық. Сосын мен Инстаграмға жариялағаннан кейін бізге көмек қолын созушы адвокаттар көбейіп кетті. Барлық нәрсені бұның мойнына асып қою керек болады ғой. Басында барлығы түскен балалардың барлығы таяқ жеген. Бірақ таяқ жегеннің ең сорақысы ғой, жаңа үтік басқан, су қайнатқан, су көз алдында су қайнатып, оның барлығы мен сізге айтылып жатыр барлық ақпараттық жерлерде. Енді пока күйген өзім тексердім, күйген, не істеген жерлер жоқ. Бопсалап қорқытқан, мүмкін олардың да бір сол тергеу амалдары шығар, сондай психологиялық қысым көрсету арқылы жауап алу. Бірақ ол дұрыс емес деп ойлаймын. Мен не істегенім бойынша Бердақты ұрып жатқан кезде ол мен халқыма адалмын, мен опасыз емеспін, мен қанша ұрсаңдар да мен халқым үшін жүрем, мен халқым үшін жасадым деген қатты айқайлар естілген деп бізге хабар келді. Ол нақты хабар келді, сонда Бердақаға қатты жылады деп естідік. Енді обал болды, шынында балаларға қатты обал болды. Мен осы 21 күні, осы айдың 21 күні мен жолға шығып, мына немеремді шығарып алам деп өзі ызбандап қуанып, мама ұлды болдық, келініңізді шығарып аласыз дегесін, осы жолға шыққам. Жолда келатқанда сағат 2-лердің шамасында ызбандатым, балам қайдасың дедім. Мына келін шығарып алуға бір қой алып соямыз, мама базарға кетіп баратырмын деді. Одан кейін ызбандамадым, сағат 4-5-тің шамасында 2 рет ызбандадым, трубкасын көтермеді. 6-да ызбандадым, көтермеді. 7-де ызбандадым, көтермеді. Мен бір 8-дің ояқ пиағында Алматыға жетіп келдім. Келсем сол оқиға жолдасымның ағасының қызының үйі бар, соған келгенмін. Келсем қайын сіңілім жылап отыр. Солай Бердақты ұстап алып кетті 22-сі күні деп, 22-сі күні сол жылап сықтап, 23-ші күні немеремді өзім роддомнан көтеріп алып шықтым. Құдаларым, құдағайларым, мен келінім роддомнан жылап шықты, көзінің жасын көл қылып. Бердағы жоқ, достары, барлық достары келіп домбырамен шықты, бірақ баламның орны білінді. Балам сол митингеге шыққан үшін халқым, елім, жұртым деп жүрген бала содан ұстап алып кетті. Содан 22 күн баламды көрмедім. Күндіз күлкіден қалдым, түнде ұйқыдан қалдым. Халқыма қадірлі екен балам. Баламның еш айыбы жоқ. Аллаға мың қатыр шүкір, балам тірі ғой дедім. Балам айтып атыр, мама, жыламаңыз, сіздің көз жасыңызды көрмеймін. Анашым, мен еш нәрсе қылған жоқпын. Елім, халқым деп шықтым. Анашым, жыламашы дейді. Қалай жыламайсың? Перзентің 4 қабырғада көзі мөлдіреп, шишаның ар жағында отырса, соны мына айтқым келеді ұстап отырған кісілерге. Көмек беріңіздер. Нақақтан балдар, отырған балдар да бар, жас балдар да көрдім. Балам емес, 17, 16, 18 жастағы балдарды көріп көз жасымды тия алмадым. Бірақ балама айттым, сен батырсың балам, сен сынуға ақың жоқ, сен халықтың баласысың, саған осындай халық жан жақтан саған қолдау көрсетіп жатыр деп